Каспий құбыр консорциумындағы апаттан қазірдің өзінде елімізге 100-150 миллиард теңге шығын келген. Бұл туралы премьер-министрдің орынбасары қаржы министрі Ерлан Жамаубаев айтты. Ал Мәскеуге шұғыл барған энергетика министрі бастаған делегация кеше консорциум басшылығымен кездескен еді. Алайда әзірге бұл жүздесуден де нақты нәтиже жоқ. Терминалдағы ақау ел экономикасына қалай әсер етуі мүмкін? Жалғас Сәдібекұлының материалы. КТК құбырындағы апаттың болғанына бір айға жуықтады. Наурыздың 23 күні Қара теңіздегі мұнай терминалында танкерлерге мұнай теуге мүмкіндік беретін 3 бірдей жабдық істен шыққан еді. Ресей тарапы қатты дауылдың кесірінен құбырларға зақым келді деген уәж айтқан. Бір кешен ғана бірнеше күннен кейін іске қосылып, қазіргі таңда мұнайдың 60% жүктеп жатыр. Қалған екеуі әлі күнге қалпына келтірілген жоқ. Салдарынан еліміз тәулігіне 320 мың баррельді экспорттай алмай отыр. Ел қазынасы қомақты табыстан қағылуда. На данном этапе никто не может. Қазіргі кезеңде нақты санды ешкім айта алмайды, өйткені бәрі келген ақаудың қанша уақытта жойылатынына санкциялар әрі қарай жалғаса ма соған байланысты. Ал жалпы шығын 100-150 миллиард теңге шегінде бағаланып отыр. Егер ақау тезірек жойылса, шығында сәйкесінше аз болады. Апаттан бері 28 күн өтсе де, не себепті жөндеу жұмыстары әлі басталмады? Мәскеуге шұғыл жеткен энергетика министрі Болат Ақшолақов кеше осы сауалды консорциум басшыларына қойған. Бірақ кездесуден теңіз терминалының қызметі қашан толық іске қосылады деген сауалға тұшымды жауап естімедік. КТК басшылығы мұнай құю құрылғыларын қалпына келтіруге қолайсыз ауарай ырық бермей тұр дегеннен жаңылмай келеді. Бұған дейін батыс сарапшылары апатқа дауыл себеп болды деген уәжге күмән келтірген еді. Енді сол жөндегі Новороссийск қаласын қарайтын болсақ, терминалда 20 жылда болмаған бір неде оқиға. Бораннан бұзылды деген ресми ақпарат. Бірақ қарайтын болсақ, 20 жылдың ішінде ондай оқиға болмаған. Ол шетел компаниялары бір ақпараттан көріп қалдым. Олар негізі 100 жылға төтеп беретін боранға сапада жасалғанда басқа бір порт бар. Бұрыннан совет уақытынан келетін 60 жыл оған ештеңе болмаған. Енді бәлкім ол ақтау орналасқан ба, ол жағын білмедім мен. Оны зерттеу керек, оны зерттейтінде адамдарды көретінде жөндегі третий сторона дейді ол жөндегі тәуелсіз бақылаушылар жоқ та қазір, инспекторлар. Оларды көрсе бәлкім басқа бір пікір қалыптасады. Бірақ біз ресми ақпаратқа сенеміз. Ресми ақпарат және ресми сол жердегі жұмысты атқаратын жергілікті компанияға сенеміз. Қазіргі таңда еліміз мұнай экспортын қалпына келтіру үшін Атырау-Самара, Атасу Алашаңқай мұнай құбырларының және Ақтау портының өндірістік қуатын арттыруға тырысып бағуда. Бірақ бұл әрі кетсе қосымша 16 миллион тонна қара алтынды сыртқа сатуға мүмкіндік береді. Демек бәрін қосқаның өзінде КТК мұнай қорына балама бола алмайды. Себебі отандық мұнайдың 3-тен 2-сі Қара теңіз арқылы Еуропаға жөнелтіліп жатыр. Энергетика министрінің айтуынша, ай соңына дейін терминал қызметі толық іске қосылмаса, Қазақстан кемінде 1 миллион тонна мұнайын экспорттай алмауы мүмкін. Бюджет кірісінің 3-тен 1-і қара алтын саудадан түсетінін ескерсек, КТК қорындағы ақау ел экономикасына едәуір әсер етуі мүмкін. Жалғас Сәдібекұлы, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.